Е, мынаны алып тастаңдаршы, мынау немене бәле? Так, уф, е, жительдер, сендер тоқ ұрып тұрған жоқ па? Мынаған сәл жақындасаң, қара, ай, ши, ұшырып кетіп жатыр ғой. Сендер қалай ұшырмай тұр, ё-моё? Так, короче, достар, мына қараңдар, жительдер біздерге мынандай портал алып келіпті. Дәу екен мына портал. Бұның ішіне ешкім кіре алмай тұр, бірақ неғып бұны негізі неғып сатып алды, мен түсінбедім. Е, Ринат, сол сен кірсең деп тұр ғой мына. Е, соны айтамын, сен кірсең. Е, да ну, қумаңдар, е, жительдер. Е, е, ай, шыны алып тастаңдаршы мынаны, ё. Адам қан ішпей неғып бұны қоршап қойғансыңдар? Бәрібір ешкім кіргісі келіп тұрған жоқ қой. Ой, тегі бір бәрі қызығып тұрған сияқты тегі сендер де, житель. Е, короче, бүйтейік онда. Мына порталға өзі кім кіреді, соны бірінші не істеп алайық. Мен бірінші кірмеймін, қуасыңдар ма? Е, Ринат, сен бірінші кірсең. Е, мен кірмеймін, айттым ғой, ё. Е, жительдер, давайте сульфа ойнайық. Е, біз ойнамаймыз, біздің қолымыз жоқ қой, көріп тұрсың ғой. Ой, сендер де бір, е, ой. Иә, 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 мә, е, болды, жительдер, маған ұрыспаңдаршы, өтініш, болды, қазір грядканың барлығын жинаймын. Так, ё-моё, туй, неге мен ғана істей беремін осының барлығын? А, да ма, жительдер? Так, ё-моё, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі. Ух, бүгін чё-то күн жаңбыр жауып тұрса да, маған грядканы жинап тастай беретін іс бар. Қуама, ё-моё. Е, қашан өтеді екен? Уху, жительдер, мен болдым. Ё-моё, мына үйде де дым жоқ, ештеңе жоқ. Е, тоқта, е, тоқта. Тү, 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 бір бәле дұрыс емес мына жақта. Е, Ринат, е, чего? Мен бұрынғы заман, е, тоқта, портал, е, портал бар екен мына жақта. Мен қай заманға түсіп кеттім сонда? Мен кішкентаймын мына жақта. Мына қараңдар. Сәлем, достар, қайта амансызшы. Мына қараңдар, достар, менің бойым кішкентай, мына қараңдар, жительдерден. Еба, е, мен мына не істеймін енді? Қалай қайтамын үйге? Ё-моё, ебай, не істеймін енді? Мыналардың барлығы жаңбырдың астында тұрғанда ұйықтаймын мен онда, азанда көреміз. Қасқырларым қасымда, батырларым басымда. О, я, таң атты ма, не? Мына, так, маған қанша бөлшек керек? Мына екі бөлшек керек па? Мен мынаның бәрін қаяқтан табамын? Е, жительдер, не болып жатыр мына жақта? Е, басымды қатырмай, мына грядканы тазала. Е, қойыңдаршы, істемеймін мен грядканы, надоел сыңдар уже, кетіңдерші бар. Е, мына жақтың барлығы немене бәле, немене бәле? Ана жительдер басқаша, бәрі аппақ бас киім киіп алыпты. Бұрынғы заманда не осындай болып кетті, вообще есімде қалмапты мыналар. Мына жақта бір басқаша, өзі қазіргі замандағы жительдер бар екен. Так, қазір енді мен бұған, так, Е, Ринат. Ау. Так, не болды? Е, короче, гейм модыңды маған бер. Е, қумашы, ей, мен не істеймін сосын? Ары қарай өзің білесің ғой не істейтініңді. Е, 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 болмайды, достар, мынау менің выживаниямды тартып алып қойды, ешақпас, ё-моё. Е, қайта заттар алып үлгеріп алғансың ғой. Так, мынаны киіп алайықшы. Так, так, все, так, опа, опа, қойсың, короче, мына ұрып жүре бересің, осымен атасың. Короче, екі қолыма екі нәрсені ұстап қояйық. Енді, достар, маған ана обсидиан табу керек, әйтпесе дейтін мен өлемін ғой мына жақта. Мен қайтадан кішкентай болып, мен өз заманыма қайтуым керек, достар. Мен өз заманыма қайтпасам, жаман болады, ё-моё. Сендер менің видеомды до конца көріңдер. Мен чё-то бәр нәрсені ұмытып жатырмын, достар. Так, менде стейк бар, бірақ мыналар, бері кел, бері кел, шақпас, бері кел, мә саған, мә саған, опа. Так, кожа, кожа, кожа. Біздерге выживать еткенде ше, маған обсидиан тауып, бірінші шахта тауып алу керек еді. Так, тоқта, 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 біздің үй жағымызда бір шахта бар еді ғой, астына қазып қарасаң, достар, бар еді в натуре. Так, ол қаяқта екен? Мә, енді оны мал болып іздеп жүремін ба енді? Походу, осы жақта болу керек еді ше. А, міне, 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 мынау шахта, мынау шахта ғой. Так, а, не не де алмамаппын ғой. Мына қараңғыда қалай жүремін енді мен? Так, чё, мына бас, е, мына басынан кіріп, мына басынан шыққанымыз қалай кетті? Астыға қарай бір қазып көреміз болмаса. Кеттік, астыға қарай бір қазып көрейікші. Қасқырларым қасымда, батырларым басымда. Дастарханнан ты знаешь, выведем, как понимаешь. Е, қасқырларым қасымда, батырларым басымда. Достар, мен қазір не алып алмасам, жаңағы жарық. Трын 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 трын. Тоқтаңдар, достар. Так, енді мынаған қойып, мына жаққа бүйтіп жарық алып жүрейік. Әйтпесе, достар, мен мына жақта өліп қаламын ғой. Так, мына жақта не бар? Так, мына жаққа бір факел қойып қояйық. Мына жаққа бір факел қойып қояйық. Так, мына жақта көп, көп екен, иә? Бір факел. Так, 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 мына сумен былай түсеміз. Бізге, достар, обсидиан табу керек. Шахтада қырылып жүріп ше. Кап, мына, мә, мен айтпақшы, геймодта емес екенмін ғой. Әйтпесе мен мынаған секірейін деп жатырмын ғой. Асыға фук еткізіп бір секіріп кетейік, достар. Опа. Чақана деген ғой мынау. Зомбилар, қаяқтасыңдар дейін десем, біз мирныйда ойнап жатыр екенбіз. Ха-ха-ха, прикол. Так, мына жақта біздерде бір бәле жүр. Кеттік ал, достар. Барынша Майнкрафтты қиын қылып жатырмын, өйткені, достар, мына жақта біздерде легкий болса, оу, қызық емес. Опа, ну, ребята, мә саған, мә саған, мә саған. Еба, достар, маған жабылып жатыр мыналар. Еба, өлмейді ғой кім ол? Автомат алуым керек, блин, басым жасамай, басым жасамай, автомат алуым керек еді. Мә саған. Шақпастар, кетіңдер. Ё, мынау мен уже. Так, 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 достар. Ема, опа. Бойым кішкентай өзі, ё-моё, әрең жүрмін мына жақта. Сәл күшім де жоқ па, бір түрлі мынау. Оңбаған жительдер, мал, айырам мен оларды. Так, мен қаяққа кетіп бара жатқанымды өзім де білмеймін негізі ше. Кете берейік бірақ. Так, мына жаққа блок қойып, блок қойып, секіріп, секіріп кетіп қаламыз. Так. Айбай, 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 би, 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 айбай, айбай, би, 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 би. Достар, короче, мына жақта тасым да жоқ сияқты, маған обсидиан табу керек. Ол обсидианды бірақ жасау үшін, достар, мен, короче, ше, мына, короче, ведро алу керек. Ол ведроны жасау үшін біздерге, ема, біздерге ведро жасау үшін, блин, жительге барып қайтадан сұрайын ба, не істеймін? Майнкрафт мені түсінді, достар. Мен қайтадан, так, та, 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 та. Мына жаққа бір не қояйық. Ей, ешак бас. Мә саған, мә саған, өтіп тұрғайсың ғой. Так, өзіміз садағымызды алып алайық. Мына жаққа ведродан, так, олардың бәрін алып тастайық та. Чисто тамақты қалдырайық. И мына жаққа бүйтіп бөлейік шелектерімізді. И мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа. Мына жақтан бір, ей, тоқта. Ей, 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 братишка. Братан. Ей, сен өлдің ғой, братишка. Өлдің ғой, өл, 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 өлді ғой. Өл, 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 өл. Так. Факелімізді, достар, қолымызға ала тұрамыз ау деймін. Так, енді мына жақта по-любому лава бар. Тамағымызды жеп алайық пока что. Так, енді бір дау зомби, дау сезіп тұр ма, деп қояды. Мына ведродан алынбай ма не? Қош. Жоқ, су ведродан неғып су алынбай тұр? Или мен дұрыс істеп жатқан жоқпын ба? Достар, точно ведро мынау? Ведро, ведро, ведро. Ей, ишак бас! О, алдым. Бәсе? Енді лава алу керек бізге. Мә, оңай аламын мен. Так. Мына жақтан бір блок алып алайық. Проблемадан проблема шығып бәле болды ғой. Бір құйыл-, а, тоқта, құйылып жатқан жерден алу керек қой ведроны. Всё, достар. Так, біздерге екі обсидиан керек. Болды, жететін шығар деген ойдамын, достар. Енді так, анау құйылып жатқан жерінен бір барып, анау бір құйылып жатқан жеріне бір барып келсем, так, походу енді жетіп қалады. Точносын білмеймін бірақ, достар. Так, всё, мынаған барып келейік біздер. Опа. Оп, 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 оп. Зомби дауыс шығып жатыр, зомби дауыс шығып жатыр. Зомби дауыс шығып жатыр, достар. Ей! Әкеңнің ау, сүтіге мынау. Ишак бас, бері кел. Мә саған, мә, мә. Анау атып жатыр ғой мені. Еба, шошып кеткен бар ма? Пах еткізіп жатқан кезде. Туй, достар, мынаны қайтадан бара алмайын да. Қарным аша берді ғой, қайта-қайта. Кетші, анау. Факел. Зиян, зияннан басқа ештеңе тиіп жатқан жоқ маған мыналардың ше. Так, опа. Так. Төбеге барайық. Қасқырларым қасымда, батырларым басымда деп қоясың ғой. Мен аяқта, достар, кішкентай болғаннан кейін ба, әлі дыбымын ба деп қоямын дей. Бір ведроға мынаны алып аламыз. Енді бір шелекке бізде, достар. Бүйтіп шығып алайық. Так, қиылып жатқан жерінен бір лава аламыз. Болды, достар. Ей! Ей! Өлем қазір, өлем, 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 өлем. Так, все, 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 қамап тастадым өз өзімді. Так, енді бізге қалай жетсек болады үйге қарай? Үйге қарай бір амалдау керек бізге, короче. Достар, короче, мынаның бәрін мен қазып барып, бармасам, достар, мен ана зомбилар мына жақта күн бермейтін сияқты, әйтпесе басқа амал жоқ. Онда ауылға барғаннан кейін, достар, кездесеміз. Короче, достар, ауылға бір бәле қылып жеттік. Мына жақтың барлығын не істеп тастайықшы. Так, енді біздерге бірінші нені құю керек еді, ұмытып қалдым мен. Так, мына жерді. Так. Бір попыткадан. Ей, ей! Мал! Не лава маяқта! Не лава маяқта! Не лава маяқта, ё-моё! Лава, лава, лава! Лавам жоқ менің маяқта, надоел! Мақұл дейсің ғой. Опа, опа, опа. Е, бір обсидиан шықты! Бір обсидиан шықты! Менің екінші лавамды қайтарыңдар! Менің екінші лавамды қайтарыңдар, ё-моё! Менің екінші лавамды қайтарыңдар. Тез, тоқта, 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 мына шеттің бәрін жауып тастайық. Қазір енді өзіміздің обсидианымызды алып тұрмайды. Ана ақ бет тағы оны таппай қалып, ёп, керек. Достар, мынаны қазудың өзі кәдімгідей проблема сияқты менің ойымша. Е, мен бүйтіп выживание ойнап көрмегенмін, бүйтіп оны. Опа, мұны. Гламур, плавно, гламур, ты брюнетка. Деп қойдың, короче. Так. Дүн-дүн-дүн-дүн-дүн-дүн-дүн. Тот самый момент. Дүн-дүн-дүн-дүн-дүн-дүн. Тот самый момент. Мен үйге қайтатын момент. Дүн-дүн-дүн-дүн-дүн-дүн. Дүн-дүн-дүн. Так. Төбеге бүйтіп шығайық. Опа, опа. Походу. Енді қазір біздерге, бұны жағып жіберу керек. Уф, ана шет керек емес болды ғой, ема, сонда болды, со, үйге қайтайық, достар. Ебой, мен өзіме үйге қайтатын портал жасадым, достар. Бәріңіз видеоны ұнаса лайктарыңды басыңдар. Мен кішкентай мен кішкентай кезім ғой. Е, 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 давайте, достар, чпау.